Қайырлы күн сіздермен бірге айгерім. Бүгін осындай керемет болып шығатын асқабақтан, яғни тыква сорпасын дайындайтын боламыз. Өте дәмді, ерекше құрамында витаминге толы жеңіл сорпа рецебі жасап көрсеңіздер, өте дәмді шығады. Ол үшін бізге керекті заттар қараңыздар. Видеода барлығын көрсетіп өттім. Осындай ет таластыр, ет кез келген ет бола береді, сиыр еті, қой еті, тіпті тауық етінде жасасаңыздар болады. Пиязды осындай ұзынша салонкаға турап аламыз, жұқалап тұрып. Енді қалғандарының барлығын осылай турап дайындап алдым. Мен кубиктап асқабақты үлкенше етіп турадым. Дәл осы видеодағыдай жасасаңыздар болады. Енді қызып тұрған майымызға етімізді салып, қызарғанша қуыратын боламыз. Бетін жауып қойып, бір 5-6 минуттай қараңыздар, қызарып шығады етіміз. Енді пиязымызды салып, пиязымызды да дәл осындай қылып қызарғанша қуыратын боламыз. Пиязымыз, етіміз барлығы қызарып піссе, өте дәмді, тамақтың бір ерекше дәм шығып тұратын болады. Сондықтан қызартып қуырғандарыңыз дұрыс болады. Енді осы көріңіздер ғой, қызарып пісті, енді үстінен тәтті бұрышымызды және де сәбізімізді барлығын қосамыз. Сәбізді мен балаларым аса жиі қоймайды, сондықтан мен кубиктап турадым. Сіздер үлкенше етіп турасаңыздар да болады, үлкен етіп. Енді барлығын жақсылап араластырған соң, картошканы соңында салып, тағы да бір қуырып аламыз да, томат пастасын қоссаңыздар да болады. Мен қызару үшін кішкене паприка қосып жердім, дәмдеуіштер барлығын жақсылап қосып, қосып араластыратын боламыз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, подписацияны басып қойыңыздар. 1-2 минутқа өзін жауып қойып қоямыз. Барлығы бірге араласып, жақсы бір дәм келтіретін болады. Енді тағы бір араластырып, үстінен осы суымызды құямыз, қайнап тұрған қараңыздар. Жақсылап араластырамыз. Енді бұл сорпаның дәмін айта алмаймын. Асқабақ қосылған сорпа, асқабақ қосылған тағамның барлығы тәтті болады ғой. Білесіздер, ерекше. Жаңағы сорпамыз қайнағаннан кейін суымыз осылы асқабақты соңында қосамыз. Себебі картошка піспей қалу мүмкін. Асқабағымыз езіліп кетпесін десеңіздер, бірінші картошканы пісіріп алып, сосын барып асқабақты саласыздар. Асқабақ білесіздер, тез піседі, өте дәмді, әрі жұмсақ асқабақ. Қараңыздар, осылай қайнап жатыр. Енді бетін жауып бұқтырып, тағы да қойып қоямыз 30-35 минутқа қайнағанша. Неке тамағымыз дайын болды. Енді осында шұңқыр кесемізге салып, құйып, сорпасынан құйып, үстіне укроптарыңыз болса, укроп сеуіп, ол укроп міндетті емес, енді үйдегі бар заттарыңызбен жасай берсеңіздер болады. Қараңыздар, қандай өте керемет түсінің өзі дәмін, енді айта алмаймын, өте дәмді. Дәл менің рецептім бойынша жасап көрсеңіздер, сіздердің осы асқабақтан жасаған сорпаларыңыз өте дәмді шығатын болады. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.